шікірейіп, шіреніп, әнші Бағлан Әбдірайымов масқара болып сөз естіді. Жігіттер тобының әншісі Бағлан Әбдірайымов алдағы күндері өтетін концерттеріне байланысты хабарландыру айтам деп жұрттан сөз естіді. Бұл туралы Demokrat.kz сайты хабарлайды. Жетісайдағы қаралы жағдайға байланысты алдағы күндері өтетін концерттеріміздің уақытын ауыстырып, осы айдың 25-іне ауыстырылатынын хабарлаймыз деді Бағлан Әбдірайымов. Әйтсе де, өзі қаралы хабар туралы айтып тұрған Бағлан Әбдірайымовтың қолын қалтасына салып, шікірейіп тұрған тұрысы жұртқа жақпай қалды. Қолын қалтасынан алса қайтеді? Не тұрыс мынау, ұят емес пе? Қаралы жағдайда мүлде концерт бермесе қайтеді? Қасындағы Наркенже мәз ғой, дескен жұрт ренішін жасырмады. Жігіттер тобының әншісі Бағлан Әбдірайымов қаралы жағдайға байланысты концерттің уақытын кейінге шегеретінін хабарлаймын деп, өзі күтпеген сынның астына қалған екен. Хабарламаны айта тұрып, қолын қалтасына салғаны көпшілікке ерсі көрінген, бір сөзбен айтқанда ұнамаған. Қолын қалтасынан алмай ма, қаралы жағдайы айтып тұрып, мына тұрғаны несі, ұят емес пе деген пікірлер көбейген екен. Қасындағы Наркенже әпкеміздің көңілді көрінуі де жұрттың ашуын одан сайын күшейткен сыңайлы. Көпшілік өнер адамдарының қаралы оқиғаға қатысты аса салмақты, сыпайы қалып танытқанын күтеді. Сондықтан олар әртістердің әр қимылы, тіпті тұрысы да сын көзінен қалады. Бұл жағдайда соның дәлелі ниеті дұрыс болғанымен, хабарламаның тональдігімен бейнесі жұртқа дұрыс әсер қалдырмаған сияқты. Осындай сәттерде қарапайымдылық пен құрметті бірінші орынға қоюдың қаншалықты маңызды екені тағы бір мәрте байқалды.